Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Теміртау қаласында көлікпен кісі қағып өлтірген қылмыскер жарты жыл өтпей жатып бостандыққа шықты. Бұған не себеп? Майқұдықта 2 жасар бала ыстық суға толы ваннаға құлап қаза болды. Оқыс оқиға ма, әлде қасақана жасалған іс пе? Еліміздің бас прокуроры аймағымызда кәсіпкерліктің дамуына кедергі келтіріп жүрген құқық қорғау қызметкерлерінің жұмысын сынға алды. Жақып Асанов заңсыз тексер жүргізіп отырған прокурорларды жұмыстан қуып, мүліктерін тәркілеуді бұйырды. Теміртау қаласында көлікпен кісі қағып өлтірген қылмыскер жарты жыл өтпей жатып бостандыққа шықты. Аталмыш істің түсініксіз тұстары көп. Біріншіден, темір тұлпарды басқарған Олег Саваның көлік жүргізу куәлігі болмаған. Екіншіден, Қылмыстық кодекстің 346-шы бабы бойынша сотталған айыпталушы кейін 345-шы бап бойынша бостандыққа шығып кеткен. Оқиға орнында қаза тапқан Виктория Бродинаның туыстары қылмыскердің не себепті жарты жыл өтпей жатып ақ еркіндікке жіберілгендігін түсінбей дал. Сот шешіміне наразылық танытқан олар арнамызға шағым түсірді. 21 жасында ғана қыршынан қиылған Виктория Бродина қайғылы оқиғадан бір апта бұрын ғана колледжді аяқтап, қаза болатын күні университетке құжаттарын тапсыруға бара жатқан. Марқұмның анасы Викторияның химик болуды армандағанын айтады. Жан жақты білімді, салауатты өмір салтын ұстанатын алғыр қыз, дейді анасы Любов Бродина. Вика закончила политехнический колледж, собирала документы на поступление. Қызым Вика оқиғадан біраз күн бұрын ғана колледждің дипломын алып, құжаттарын жоғарғы оқу орнына жинап жүрген. Дәл сол күні құжаттарымен қалаға кетіп бара жатқан, аяқ асты көлік қағып кетті. Ең сорақысы, қаққан адам алғашқы көмекте көрсетпепті. Жедел жәрдемді сол маңда болғандар шақыртыпты. 2016 жылдың 7 маусымында болған апатта жаяу жүргінші жолынан өтіп бара жатқан қызды қатты жылдамдықпен келе жатқан көлік қағып кеткен. Соққының қатты болған соншалық Виктория Лада маркалы автокөліктің алдыңғы терезесін сындырып артқа доңғалақтың астынан бірақ шыққан. Любов Прадинаның айтуынша, көлік жүргізуші жедел жәрдем шақыртудың орнына темір тұлпарының нөмірлерін ағыта бастаған. Оқиға орнында болған куәгерлер қаққан адамның бұл ісін видеоға да түсіріп үлгерген екен. Судья принял дело по 346 статье. Алдымен айыпталушының ісі 346 бап, яғни көлік жүргізу құқығы болмаса да көлік басқарғандығы бойынша қарастырылса, артынша қылмыстық іс 345 бап бойынша жүргізілген. Демек, қызымды өлтірген адам жай ғана жол ережесін бұзғаны үшін жаза тартылып, кейін рақымшылыққа ілінді. Сот оны кінәлі деп тапқанмен жарты жылдан кейін бостандыққа шықты. Қылмыскердің оңай құтылып кеткендігіне наразы болған марқұмның туысқандары облыстық сотқа да істі қайта қарау жөнінде арыз жазыпты. Өз кезегінде құқық қорғау мекемесінің өкілдері істің әлі қаралып жатқандығына байланысты нақты ақпарат беруден бас тартты. Аталған іс бойынша қандай да бір мәліметті дәл қазір бере алмаймыз. Себебі зардап шегуші тараптың апелляциялық шағымы тек ертең қаралатын болады. Содан кейін ғана сот шешімін айта аламыз. Марқұмның достары сот шешімінен қоса тергеу шараларында шикіліктің барын айтады. Ал адамның қателігі үшін жазықсыздан өлім құшқан Викторияның ісіне қатысты апелляциялық сот ертең сағат 11:30-да басталады. Бұлыңғыр істің аққарасы сот шешімінен кейін ғана анықталатын болады. Жанайдар Майкен, Жақсылық Нартай, Марат Күлтенов, Бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда нәресте ыстық судан ажал құшты. Жантүршігерлік оқиға қаламыздың Майқұдық елді мекенінде орын алды. Туа біткен церебральды паралич дертімен ауыратын 2 жасар нәресте ыстық су жиналған ваннаға құлап күйіп кеткен. Қыз бала жедел жәрдем қызметі жеткенге дейін жан тәсілім етті. Аталмыш жағдай көпшіліктің арасында екі жақты пікір тудырды. Оқиғаның абайсыз орын алғанына күмән келтіргендер де бар. Бақыт Нұрмағанов қайғылы оқиға орын алған отбасының көршісі. Нәрестенің анасы Шынар Смағұлова осындағы 32-ші үйде әпкесімен бірге пәтер жалдап тұрған. Баласын кешкілік серуенге алып шығатын Шынар ешкіммен де амандаспайтын да көрінеді. Көршісінің айтуынша үнемі тұңғиық ойға шомылып, адам түсінбек қылықтар жасайтын болған. Бір қыз бала тұр, 8-де оқитын, 7-де оқитын. Бір кішкентай бала бар. Толи ауыра ма, бірдеңе бала тұр. Өткенде жаңағы баланы келіншек күнде шығарады лавкаға, отырады 2 сағат, кіреді, это соны білемін. Тұрсы күнде шығарды. Мен жаңағы несі анасы ма, ол да сөйлемейді қызық адам өзімен өзімен. Осы сондай, қараласпаймыз былай.
Алдын ала болжам бойынша Шынар Смағұлова қайнап тұрған суға қызын абайсызда құлатып алған. Қайғылы оқиғаға байланысты кішкентай Диананың туыстары мен анасы мәлімдеме беруден бас тартты. Ал Октябрь аудандық прокуратурасы аталмыш оқиғаға байланысты қылмыстық іс қозғағандарын айтты. 9 ақпан күні Октябрь аудандық жергілікті полиция қызметкерлеріне нөмірі 1 ауруханадан 2014 жылы туылған Диана Смағұлованың өлімі жайлы хабарлама келіп түсті. 2 жастағы бала ыстық суға күйіп қаза тапты. Бүгінгі күні бұл іс бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 104 бабының 1 бөлімі бойынша тергеу шаралары жүргізілуде. Диана Смағұлова 2014 жылы дүниеге келген. Туа тағдыр тауқыметіне ұшыраған сәби балалар церебральды параличіне шалдыққан. Аталмыш іс бойынша қатаң қадағалау жүргізілуде, себебі қыршыннан қиылған бала бар болғаны 2 жаста болған. Баланың денесіне сараптама жасалды. Алайда прокуратура өкілдерінің айтуынша тергеу барысы кезінде экспертиза шешімі құпия түрде сақталмақ. Аяжан Ералы қызы, Жақсылық Нұртай, Марат Күлтенов, 1 Қарағанды телеарнасы. Ал ArcelorMittal Теміртау көмір департаментінің кен орнында кезекті төтенше жағдай орын алды. Костенко атындағы кеніште болған апаттың кесірінен бір адам ауыр жарақат алды. 1966 жылы туған кенші аса ауыр жағдайда облыстық Мақажанов атындағы аурухананың ортопедия және жарақат бөліміне жеткізілген. Костенко шахтасында жұмыс істейтін Серік Ахметовті 8-нен 9-ына қараған түні ауыр жағдайда Мақажанов атындағы клиникаға келіп түскен. Омыртқасы сынған кеншінің ішкі ағзаларына да айтарлықтай зақым келген екен. Пациент Ахметов был доставлен ночью. Емделуші Ахметов 8 күні түнде ауыр жағдайда жеткізілді. Омыртқа сүйегі сынып, ішкі ағзаларына зақым келген Ахметовке жедел ота жасалды. 4 күн жан сақтау бөлімінде жатқан емделушіні қазір жалпы бөлімге ауыстырдық. Жағдайы бір қалыпты. Өндірістік апаттың кесірінен зардап шеккен 51 жастағы Серіктің жағдайын дәрігерлер қалыпты деп бағалап отыр. Бірақ аурухана кереуетінде әлі қанша таңылатыны белгісіз. Ал аталған іс бойынша ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғамының баспасөз қызметі бұл төтенше жағдайдың орын алу себебі әлі де анықталып жатқандығын айтты. Комментировать о том, что произошло, я не могу, потому что в данный момент ведется расследование. Дәл қазір бұл оқиғаға байланысты ешқандай түсініктеме бере алмаймын. Себебі аталған өндірістік апаттың себептері қазір анықталып жатыр. Нақты шешім шыққаннан кейін ғана арнайы ақпарат бере аламын. Айта кетейік, бұл апат ArcelorMittal Теміртауға қарасты шахталардағы жалғыз оқиға емес. Осыдан бір апта бұрын ғана өндірістік апаттан жарақат алған 2 жұмыскер жайлы ақпарат берген болатынбыз. Сондай-ақ Саранская шахтасында болған төтенше жағдайдан қаза тапқан 4 кеншінің ісі әлі де қарастырылып жатыр. Қазіргі таңда осы оқиға бойынша 16 қызметтік тұлғаның үстінен іс қозғалып сотта қаралып жатыр. Жанайдар Майкен, Исламбек Оспан, Марат Күлкенов, 1 Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Еліміздің бас прокуроры Жақып Асановтың төрағалығы етуімен облыстық әкімдік ғимаратында құзырлы органның көшпелі отырысы өтті. Жиында бизнесті қорғау жөніндегі жол картасының жүзеге асырылу барысы талқыланды. Бас прокурор елде қалыпты бизнес орта құру үшін санитарлық эпидемиологиялық станция мен төтенше жағдайлар желілері бойынша тексерістерді азайту керегін сөзге тиек етті. Бас прокуратура, СЭС пен төтенше жағдайлар мекемелері тексерісте қоятын 14 мың талаптың 11 мыңын негізсіз деп алып тастаған. Тек адам қауіпсіздігі мен денсаулығы үшін маңызды 3 мың талап қалдырылған. Бұл заңда көрсетілгендіктен шашал десе бас алатын шенеуніктер кәсіпкерлерді қысымға алып бизнестеріне кедергі келтіреді. Бас прокурордың орынбасары Марат Ахметжанов бұл талаптарды ешқашан орындай алмайтындығын кәсіпкер де шенеунік те біледі дейді. Тексерістен шаршаған кәсіп иесі тығырықтан шығудың басқа жолын іздейді. Бұл жағдай сыбайлас жемқорлықтың белең алуына жол ашады. Шектен тыс жүргізілетін тексерулердің қоғамға, мемлекетке әкелетін зияны көп дейді бас прокурордың орынбасары. Сол талаптар, керек жоқ талаптарды, ешкімге оған пайда әкелмейтін талаптарды жою. Жаңағы айтып кеткендей, 2 министерствода 14 мың сондай талаптан 11-ін жоққа шығарып отырмыз. Елбасының тапсырмасына сәйкес енді тағы да 61 өкілеттік мемлекеттік органдарды тексереміз.
Отырыста сондай-ақ бас прокуратура басқарма бастығы Ержан Ералиев облыстың бизнес ахуалына тоқталып өтті. Аймақта кәсіпкерлерді тексеруге құқығы бар 141 мемлекеттік орган бар екен. Мұны естіген бас прокурор аталмыш мекемелердің санын қысқартуды бұйырды. Кәсіпкерлер мемлекеттік кірістер департаментінің тексерісінен көп зәбір шеккен. Сондай-ақ облысымызда кәсіпкерлерді қылмыстық процеске заңсыз тарту фактілері де анықталған. Мәселен, 50 жастағы кәсіпкер Далгамысловты аймағымыздың тергеушілері заңсыз жауапқа тартып, 3 күнге тергеу изоляторына жапқан. Көптеген тексерістерден кейін прокуратура қылмыс құрамының болмауына байланысты істі тоқтатқан. Ал Далгамысловтың өміріне бұл үлкен сызат салды. Ол отбасымен ажырасып, денсаулығына да зақым келген. Міне, мұндай мысалдар көп, дейді Ержан Ералиев. При одинаковой ситуации оштрафовали 38 предпринимателей, а 16 пожалели. Аймақтағы прокурорлар кәсіпкерлерге қолдау көрсетпейді. Былтырғы жылы ешқандай негізсіз облыстық прокуратура 39 заңсыз тексеріске рұқсат берген. Солақай акт құрып, 23 кәсіпкерді заңсыз жауапқа тартқан. Ол бұрынғы облыс прокурорының орынбасары Бубаев, Теміртау қаласының прокуроры Шаулиев, Қазбекпей аудандық сотының прокуроры Қаржаспаев, Жезқазған қаласының прокуроры Куляшкин. Бұлардың барлығы жұмыс орындарынан босатты. Бас прокурор заңсыз тексерулер жүргізген прокурорлар мен тергеушілер жұмыстан шығарылса да, әлі күнге өз орындарында отырғанын түсіндіруді сұрады. Теперь не только выправляется, надо на них возбудить уголовное дело. Я же говорил, и против прокуроров. Тексер жүргізетін мекемелердің басшысын тексеру керек. Олардың үстінен қылмыстық іс қозғау керек. Прокурорлар мен тергеушілердің жеке мүлкін тәркілеп, қисынсыз тексерістері мен кәсіпкерлерге шығын келтіргендердің өздеріне төлету керек. Тексерсек, прокурорларды да жұмысынан алып тастау керек. 2017 жылғы 1 шілдеден бастап кәсіпкерлер кез келген дауды үлкен шығынсыз соттың алдына бармай-ақ шеше алады. Биыл салық және кеден даулары бойынша сотқа дейінгі апелляциялық институты құрылған. 2016 жылдың 1-ші жарты жылдығында кәсіпкерлерге қатысты 6000-ға тарта қылмыстық істер келсе, 2-ші жарты жылдықта 560 қылмыстық іс қаралған. Биылдан бастап кәсіпкерлер үшін әкімшілік айыппұлды 30%-ға жеңілдетпекші. Кәсіпкерлерге барынша жағдай жасалған. Заңсыз әрекетін мойындаған кәсіпкерге төленетін салықтың 50%-ын ғана өтеу мүмкіндігі берілген. Ал енді біз соңғы 7-8 айда осы мәселені қолға алдық деп айтуға толық негіз бар. Атамекен палатасы бар. Жағы Палымбетов мырза. Отырыс сонда бас прокурор аймақтағы шағын және орта бизнестің дамуына кедергі келтіретін жағдайлардың алдын алуды бұйырды. Сонымен қатар Жақып Асанов Ержан Ералиевке облыс орталығында қалып, барлық бизнестің дамуына кедергі жасайтын мемлекеттік мекемелер мен қызметкерлердің тізімін жасауды ескертті. Жасалған шаралар жайында алдағы аптада барлық бұқаралық ақпарат құралдарына арнап баспасөз отырысын өткізуді тапсырды. Алмас Мұсабеков, Асыл Қайырғызы, Олжас Ғаппасов, Марат Күлтенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда ішкі істер қызметкерлеріне арналып салынып жатқан мамандандырылған ғимарат құрылысы аяқталуға жақын. Нысан ағымдағы жылдың 42 айында қолданысқа беріледі деп жоспарланып отыр. Айта кетерлігі, соңғы 30 жылда қаламызда тәртіп сақшыларына арналып бірде-бір ғимарат салынбаған. Октябрь ауданында орналасқан құрылыс алаңына облыс әкімінің 1-ші орынбасары Асылбек Дүйсебаев барып, жұмыс қарқынын бақылап қайтты. Ішкі істер басқармасына арналған заманауи ғимараттың құрылысы 2014 жылдың қазан айында басталған болатын. Жаңа нысан құқықтық, тәртіп пен қоғамдық күзетті қамтамасыз етуге, аудан тұрғындарының қажетін шешуге мүмкіндік беретін болады. Мұнда болашақта полицияның техникалық қызметі, зертхана, кезекші прокурор, жергілікті полиция қызметі мен көші-қон полициясы, есірткімен күрес бөлімі және басқа да қызметтер орналасатын болады. Бұл енді жаңадан салынып отқан мемлекеттен ақша бөлініп келтіріп атыр. Сол өзіміздің қазақстандық полициямызға бұл мүмкіншілік әрі қарай өзінің профилактика жұмысына, бәріне қылмыстың ашуына, бәріне де бұл бәрі ішіндегі заттары бәрі орнықта. Бұл өзіміздің енді мүмкіншілікті жалпы алдымызға келеткен полицейскерлерге бәріне жақсы стимул болады ойлаймын. Ғимарат 3 қабаттан тұрады. Жалпы көлемі 60,000 шаршы метр. Бас мердігер құрылыс жұмыстары мерзіміне сай аяқталып, жоспарға сай қолданысқа беріледі деп сендірді.
Строительство у нас идет согласно утвержденному графику, отставаний по графикам у нас нету. Құрылыс жұмыстары жоспар бойынша жүріп жатыр. Көріп тұрғандарыңыздай, бұл жаңа заманауи нысан болады. Осы құрылыс жұмыстарына тек отандық материалдар қолданылады. Қазіргі уақытта құрылыс жұмыстарының 70% атқарылды. Ағымдағы жылдың қыркүйек айында пайдалануға береміз. Мамандар жаңа ғимарат ішкі істер басқармасының арнайы қызмет жұмысын оңтайландыруға мүмкіндік беретіндігін айтуда. Нәтижесінде қылмыспен күрес тиімділігі артып, қоғамдық тыныштық сақтау шаралары да біршама жеңілдей түспек. Айдар Дәуренұлы, Марат Күлтенов, бірінші қараған телеарнасы. Ақпанның 11-інде аймағымыздың және еліміздің қоғам қайраткері, белгілі телевизия саласының қызметкері Серікбай Темірболатұлы Жандосов 61 жасында дүниеден озды. Бүкіл өмірі телеарна саласымен байланысты болған ол, 1976 жылы Қарағанды телеорталығында жарық беруші, одан кейін дыбыс операторы болып жұмыс атқарған. Серікбай Темірболатұлы 1990 жылы Қарағандыда алғаш рет коммерциялық Камтек телеарнасын ашты. Соңғы 13 жылда өңірдегі байланыс және ақпараттандыру инспекциясын басқарған. Бірінші Қарағанды телеарнасының ұжымы марқұмның отбасы мен жақындарына көңіл айтады. Жандос Серікбаевтың қонағасысы ақпанның 14-інде облыстық орталық мешітте сағат 13:00-де беріледі. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Облыстық тілдерді дамыту басқармасының ұйымдастыруымен елбасының заңға енгізілген өзгерістері және мемлекеттік тілді оқытудағы мәселелер қарастырылды. Жиынға оқу орындарының және түрлі мекемелердегі тіл саласының мамандары қатысты. Жиын барысында жауыр болған мемлекеттік тілдің өзекті мәселелері де қарастырылды. Тіл мамандарының айтуынша, әрбір адам қай елге барса, сол елдің тілінде сөйлеуге мәжбүр болады. Алайда шетелден келгендердің ешқайсысы аудармашы іздеп сабылып, немесе қазақ тілін үйренудің жолын қарастырып жатқан жоқ. Мектеп бітіруші түлектер мемлекеттік тілден тест тапсырғанмен, олардың қазақ тіліндегі балдары ескерілмейді. Осынау түйінді түйткілдер 25 жыл бойы айтылып келе жатқанымен, әкімдіктегілер де, жауапты мамандар да тиісті шаралар қолданып жатқан жоқ. Орыс тілінің деңгейін, ағылшын тілінің деңгейін, бәрі мен бірінші мамандығым физикпін, екінші мамандығым заңгер. Оны физик ретінде, технократ ретінде білемін. Ол біздің бүкіл мемлекеттік елбасының білім тестісі ешқандай балға қосылмайды екен. Сондықтан біз қазақ тілінің қажеттілігін қалай көтереміз деп. Елбасы биылғы жолдауында да мемлекеттік тілге басымдық берілетін баса айтқан. Сондай ақ сандық технологияны дамытуды да тапсырған. Ақын Сәбит Бексейіттің пікірінше, көптеген мемлекеттік мекемелердің сайттарында қазақ тілінде ақпарат жоқ. Қазақ тіліндегі ұсыныс сұрақтарға мемлекеттік органдар жауаптарын орыс тілінде береді. Қазақ тілінде жауап берген күннің өзінде түсініксіз, сауатсыз жазылады. Енді сұрақтың оның жауап ретінде келген қағаздарды жаңағы орыстың әріптері, сонда қазақтың сөзі татарша сияқты болып тұрады. Немесе сақау қазақтың сөзі сияқты мәтеуі бірде болып тұрады. Мектептерде, жоғары оқу орындарында жазу мәселесін, жазу мәдениеті ескерілмей жүр. Биылғы жылы облыста 7000 адамды республикалық деңгейде қазақ тілін білу деңгейін бағалайтын тестіден өткізу керек. Алайда кейбір мемлекеттік органдар қазтесті ұйымдастыруға немқұрайды қарайды. Көптеген мекемелерде аудитория тауып, шараны ұйымдастырудың өзі үлкен мәселеге айналған. Тіптен облыстағы сала басшылары, әкімдіктегі жауапты қызметкерлердің өздері әлі күнге мемлекет тілді білмейді. Әрбір бастамалардан қатысқан 2 адамнан болатын болса, бұлардың бәрі өтпей, қаншама адам біздің өзінің дәрежесін, деңгейін дәлелдей алмай қалды. Біздің ең ақсап жаңағы облыс бойынша орындалмай жатқан нақты көрсеткіш бұл сыбыр деңгейі. Жоғары деңгейде алатын мамандар жоқ. Біз осы көрсеткішті бізде 5% болу керек болатын болса, бізде қазір 4.5-6% ғана болып отыр сыбыр деңгейін алған мамандар. Енді мынау мемлекеттік қызмет көрсететін ұйымдарда біз бұл көрсеткішке жетіп қалуымыз мүмкін, өйткені бізде қазақ тілі мұғалімдері бар, иә, салада әртүрлі мамандар бар. Енді таза мемлекеттік қызметшілер арасында сыбыр деңгейіне жететін тұлғалар жоқтың қасы деп айтуға болады. Қазақ тілінің деңгейі басқа өңірлерге қарағанда Қарағандыда өзекті болып тұр. Тілді білу бір адамның немесе бір ұлттың мәселесі емес. Мемлекет тілді үйренуге, оның жолдарын қарастыруға барлық Қазақстан азаматы атсалысуы тиіс дейді шараны ұйымдастырушылар. Жаңабек Нарев, Олжас Ғаббасов, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ағымдағы жылдың 2-ші 90-нан бастап Қазақстан Республикасының азаматтарына сотталмағаны жөніндегі анықтама жаңаша түрде беріле бастайды. Енді бұрын істі болып жазасын өтегендердің де анықтамасына істі болмаған деп жазылатын болады.
Бұл шара жазасын өтеп шыққан азаматтардың жұмысқа орналасуын жеңілдету мақсатында қолға алынған. Осы және аймақтағы қылмыстың ахуалы жайлы жалпы мәліметтерді құқықтық статистика және арнайы есепке алу басқармасы хабардар етті. Осы уақытқа дейін қылмыстық немесе әкімшілік жазаға тартылғандардың анықтамасында азаматтың немесе азаматшаның бұрын жасап өтелген қылмыстарының тізімі мен баптары толық жазылатын. Өз кезегінде жазасы өтелген болса да анықтамада көрсетілген мәліметтердің кесірінен жұмысқа орналаса алмай жүргендер аз емес. Осы құқықтардың орнын толтыру мақсатында алдағы уақытта жазасы өтелген істер анықтамада көрсетілмейтін болады. Данные услуги на справках будут даваться, если гражданин судимый с погашенным гражданином, то... Анықтаманың берілетін жаңа түрінде егер азамат немесе азаматшаның өзінің жазасын толық өтеген болса, онда анықтамада бұрын істі болған деп көрсетеді. Бұл жаңа анықтама алдағы уақытта азаматтардың жұмысқа орналасуын жеңілдетпек. Ал облыс аумағында өткен жылы адам өлімімен аяқталған 62 жол көлік оқиғасы тіркелген. Жаяу жүргіншілер жолындағы апаттар кесірінен 17 адам қаза болған. Жасөспірімдердің қатысуымен 306 қылмыстық іс тіркелген. Облыстық құқықтық статистика басқармасының мәліметінше Қарағанды облысындағы жалпы қылмыстық ахуал бірқалыпты деп бағалап отыр. Негізінен заң бұзушылықтардың көбі Теміртау, Шахтинск, Жезқазған қалаларында орын алған. Жанайдар Майкен, Жасұлан Мақұлбеков, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыдағы Гиппократ клиникасы кезекті ашық есік күнін өткізді. Бұл жолы емхананың жоғары кәсіби мамандары супер гамма систем деп аталатын стереотоксикалы құрылғы арқылы түрлі ісіктерді емдеудің жолдарын көрсетті. Аталмыш аппарат емхананың радиологиялық бөлімінде орналасқан. Гиппократ емханасының радиологиялық бөлімі онкологиялық ауруларды емдеудің заманауи әдістерін қолданады. Супер гамма систем деп аталатын жаңа құрылғының көмегімен ішкі ағзалардағы және бастағы ісіктерді емдеуге болады. Мұндай тың әдіспен емдеудің ең басты ерекшелігі емделуші реанимация және реабилитация көмегінсіз-ақ амбулаториялық жағдайда емделе алады. Данный вид лечения возможно использовать как емдеудің бұл түрінің тек өзін немесе хирургиялық, химиотерапиялық жолдармен қатарда қолдануға болады. Онкологиялық аурулардың алдын алу үшін адамдар арнайы тексерістен жиі өтулері тиіс. Тек сонда ғана ауруды бастапқы кезеңінде емдеу оңай болады. Прежде всего это своевременное обследование. Аурудың алғашқы белгілері білінген кезде дереу МРТ немесе КТА сияқты арнайы тексерістен өту керек. Бұл аурудың сапалы емделуіне көмектеседі. Ашық есік күн аясында клиниканың жоғары білікті дәрігерлері келушілерге тегін кеңестер беріп, онкологиялық аурулардың алдын алу жолдарымен бөлісті. Клиника басшылығы ашық есік күніне қатысқан адамдар емделген жағдайда оларға арналған жеңілдіктер де қарастырған. Арман Кенжебек, Төлеген Рашитов, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды арнасы. Және хабарымыздың соңында шахарымызда Никулин циркі кезекті рет өнер көрсетуде. Осы жолы сүйікті әртістердің таңдай қақтырарлы қойылымдарын тамашалау екесе тиімдірек болмақ. Себебі Қарағанды циркінде 1+1 акциясы жүріп жатыр. Тамсандыратын түрлі экзотикалық жануарлар, азулы арыстандар мен ақылды иттерді қаламыздың циркінде наурыздың 12-сіне дейін көре аласыздар. Никулин циркінің басты нөмірі азулы 6 қарыс арыстандардың өнерімен басталды. Қолға үйретілген бұлаңдар кішкентай көрермендердің ерекше ықыласына бөленді. Жаттықтырушының әрбір қимылын бұлжытпай орындап, жанып тұрған шеңбердің ішінен секіріп өткен адамдар көпшіліктің назарын өздеріне аударды. Гала Көселбаева 11 жыл бойы жыртқыш жандармен жұмыс істеп келеді. Жануарларды өз баласындай көріп кеткен аны үйрету үшін бүгінде қоластында екі арыстаны бар. Олардың жасы 13-те. Өз ісін хас шебері болашақта тағы екі кішкентай мысықты алу ойында бар екендігін де жасырмады. Сегодняшнее представление очень так, знаете, когда начинаем только. Бүгінгі қойылым жалпы жақсы өтті. Әрине, бірінші күн болған соң жануарларға қиын болды. Себебі жаңа орта, жаңа иістер дегендей. Дегенмен де барлығы ойдағыдай өтті. Болашақта біз жыртқыш жануарлардың қатысуымен өтетін бағдарламаны жаңартатын боламыз. Жас арыстандарды циркке алу да жоспарымызда бар. Жыртқыш жандардың өнерлерінен кейін ортаға сайық мазақтар шықты. Кішкентай балалармен қоса үлкендерді де күлкіге қарық қылды. Ал өнер көрсеткен экзотикалық құстар болса, көпшілікті өз ақылдылығымен таңдай қақтырды.
цирк бағдарламасының осы жолғы ерекшелігі бір-біріне ұқсамайтын нөмірлердің көптеп көрсетілуінде. Соның бірі қиын трюктарымен ерекшеленген акробатикалық қойылым. Бұл көрсетілім көпке дейін көпшіліктің есінде қалары анық. Маған тоты құстар ұнады, себебі олар өте ақылды және әдемі болды. Маған арыстандар ұнады, олар өте үлкен және қорқынышты болды. Бүгінгі цирк өте жақсы болды. Клоундар ұнады, арыстандар ұнады, жақсы болды. Қойылым барысында әйгілі театр әртісі Юрий Владимирович Никулиннің туған күніне арнайы дайындалған көрсетілімі де көрермен назарына ұсынылды. Айта кету керек, Никулин циркі шаһарымызда наурыздың 12-сіне дейін өнер көрсететін болады. Қапы қалмаңыздар, келіңіздер, көріңіздер. Айнұр Бекжанқызы, Жақсылық Нұртай, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамызға келіп түскен айшықты ақпараттардың легіміне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.